Өскеменде өмір сүреміз атты қайырымдылық фестивалі басталды. Ерекшелігі сол, бұл кешке жиналғандар тек мүмкіндігі шектеулі жандардың қолынан шыққан түрлі бұйымдар көрмесін тамашалап, олар ұйымдастырған концертті бағдарламаны көрді. Шараға қатысушылар ерекше азаматтардың бойындағы күш-жігерге, өмірге деген құлшынысына тәнті болды. Біздің тілшіміз, әріптесіміз Эльмира Ахметова да сол жерде қазір тікелей қосылымға шығып, осы қайырымдылық кеші айналды. Эльмира, қалыңыз қалай? Жалпы шара қалай өтіп жатыр? Қайырлы күн, азамат. Бұл фестиваль бізде осымен екінші рет ұйымдастырып жатыр. Алғаш рет өткен жылы болған еді. Ол кезде қоғамда үлкен қызығушылық тудырып, мінекей дәстүрлі түрде өзінің жалғасын тапты. Біз қазір Ертіс концерт ғимаратының ішінде тұрмыз. Осы ғимараттың бірінші этажынан, бірінші қабатынан бастап, екінші қабатына дейін үлкен сатылым көрме ұйымдастырылып жатыр. Бұл көрмеде енді картинка дейсіз бе, қолданбалы өнер дейсіз бе, ойыншықтар дейсіз бе, бәрін де көруге болады. Мінекей мына жерде жігер көрсетсем болады, осындай сәндік ұйымдар, бұйымдар сатылып жатыр, барлығы да қолдан жасалған. Сонымен қатар мінекей мынандай жұмсақ ойыншықтар, қуыршақтар, барлығы матадан тігілген, өте әдемі. Бір айта кетерлігі, осы заттардың барлығы да мүгедек адамдардың, қарттардың қолынан шыққан дүниелер. Осыған қарап, ол кісілердің өмірге деген құлшынысын, ой санасының еркіндігін әбден байқауға болады. Мінекей біз мына екінші жаққа қарай өтетін болсақ, мына жерде саз балшықтан және керамикадан жасалған ойыншықтар, ысқыратын ойыншықтар бар екен, және саз сырнайды да көріп тұрмын. Можешь сыграйте нам? Да. Рахмет, рахмет. Мінекей керемет дүниелер көрмеге қойылған. Енді осы көрмеге келген әр адам осы мүгедек жандарды қолдайды дегенді білдіреді. Дәл осы жерде адам құқығы бойынша маман Мұрзат Мұрза да жүр екен. Біз енді сұхбаттасып көрсек, Мұрзат Мұрза, бұл жерге не үшін келдіңіз? Бұл кісілерге қарап қандай ой түйіп тұрсыз? Енді бүгінгі фестиваль жәрмеңкесі өтіп жатқан өте қуаныштымын. Мына жерде неше түрлі қолөнерлерін көріп жатырмыз. Өзім де бүгін осындай қазақтың тұлғасы, белгілі тұлғасының Абылай ханның суретін алдым. Және қолөнершінің маған сыйлық тартты бүгін, қазақтың тұмарын. Осы жердің ие сыйлыққа тартты. Енді айта кететінім, бүгінгі біздің мемлекет саясатының өзекті мақсаты және принципі ол мүгедектігі бар адамдардың құқықтарын қорғау болып табылады, оны толық пайдалану және ана қадір қасиетін құрметтеу болып табылады. Сіз де енді сол үшін келіп тұрсыз ғой осы жерге. Иә, оларды қолдап әрқашанда қастарында болып, неге десеңіз, біздің мақсатымыз сол ғой, оларды қоғамда толық сіңісуі, басқалармен бірге емін еркін өздерінің құқықтарын пайдалана білуі. Рахмет әңгімеңізге. Бір айта кететін, осы бір керемет көрмені ұйымдастырып тұрған мүлдем көз жанарынан айырылған азамат, бірақ өте жоғары деңгейде өтіп жатқанын біз байқап тұрмыз. Осы сатылым көрмеде сатылған әрбір заттан түскен қаражат белгілі бір мұқтаж жандарға көмек ретінде жіберілетін болады, медициналық жағынан көмек көрсетіледі. Осылайша мүмкіндігі шектеулі азаматтар өздеріне де өзгелерге де үлкен мотивация беріп жатыр осы жерде. Азамат. Иә, рахмет Эльмира. Иә, осылай өзге адамдарға шуақ сыйлап жатқан адамдарды мүмкіндігі шектеулі деп айту үшін керек қателеу. Бұндай жандар көп бола берсін. Қайырымдылық шарасы жайлы бізбен ақпарат бөліскен Өскеменнен Эльмира Ахметова болатын. Рахмет.